Елімізде қазан айының соңғы жексенбісі әлеуметтік сала қызметкерлері күні. Мерекеге орай Шымкент қаласында жұмыспен қамту және әлеуметтік қорғау басқармасына қарасты арнаулы әлеуметтік қызмет көрсететін нөмірі 1-ші, 2-ші, 5-ші және 6-ші орталыққа микроавтобустың кілті табысталды. Бұған дейін көлік тапшылығын көрген мекемелер жаңа инватаксимен толықтырылды. 2-ші орталық. 1-ші орталық. Көліктер заманауи құрал жабдықтармен толық қамтылған. Жаңа технологиялар қолданушыларды қауіпсіз жеткізуге мүмкіндік береді. Сонда яқы келушілер әлеуметтік қызмет көрсету орталығынан қызмет алушы жандар жасаған қолөнер бұйымдарының көрмесін тамашалады. Келушілерге мерекелік концерт ұйымдастырылып, салтанатты жиында қала әкімінің бірінші орынбасары Қуаныш Асылов әлеуметтік сала өкілдерін кәсіби мерекемен құттықтады. Әлеуметтік қызмет қоғамдағы маңызды әрі жауапты салалардың бірі. Сіздер күн сайын қаламыздағы көмекке мұқтаж ерекше жандарға қол ұшын беріп, олардың өміріне жарық, мейірім, сенім сыйлайсыздар. Сіздерді кәсіби мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтай отырып, сіздерге зор денсаулық, отбасыларыңызға амандық, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Қала әкімінің бірінші орынбасары салада табысты еңбек етіп келе жатқан қызметкерлерге Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі мен қала әкімінің алғыс хатын табыстады. Олардың қатарында әлеуметтік салада 30 жылдан астам уақыт еңбек етіп келе жатқан Сағира Қалышева да бар. 93-ден бастап кірдім, Леңгір қаласында істедім, 20 жыл ол жерде қарттармен істедім, бірақ одан кейін 2014-тен бастап осы Шымкент қаласына ауыстырылдым. Сөйтіп осы мүгедек балдармен жұмыс істеп келе жатырмын. Өзіме ұнайды осы жұмыс. Марапаттайды деп ойлаған жоқпын. Басшыларға рахмет. Жиында қалалық еңбек мобильділігі орталығының директоры Бағдат Арқабаев та марапатталды. Ол еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің алғыс хатын алды. Мен өз мамандығым осы әлеуметтік жұмыс, өзім меңгерген мамандығым, 4 жыл бойы оқыған мамандығым әлеуметтік жұмыс осы салада әрмен қарайда жалғастырып, Құдай қаласа, алдағы уақытта биік шыңдарға жетеді деген үміттеміз. Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Жақыпованың алғыс хатымен марапаттады. Бұл деген сөз жаңағы осы аз болса да 12 жыл істедік, сол 12 жыл еңбектің жаңағы не дейді ерені деп ойлаймын. Рахмет, көп-көп құттықтағандарына. Қалалық мәслихат төрағасы Бахадыр Нарымбетов мүгедектігі бар адамдар мен қарттарға қызмет көрсетіп жүрген әлеуметтік қызметкерлерде кәсіби біліммен қатар адамгершілік, мейірімділік секілді асыл қасиеттердің болуы маңызды екенін атап өтті. Мәслихат төрағасы саланың бір топ майталмандарын марапаттады. Осы жерде отырған баршаңыздың алға қойған армандарыңыз орындалсын, мақсатқа сүрінбей жете беріңіздер. Әлеуметтік салада қызмет етіп жатқан азаматтардың жүрегінен мейір, отбасынан бақ береке кетпесін. Мерекелеріңіз құтты болсын. Салтанатты іс-шарада қонақтарға арнап концерттік бағдарлама ұйымдастырылып, өнерпаздар мерекелік көңіл күй сыйлады. Гүлдана Сидрасул, Мирас Ашенов, Александр Крапивкин, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.